Кайырлы кеш. Мен Садыкас Тарханның анасы. Осы қашықтан оқыту процесс кезінде баламыма білім беріп жатқан ұстаздарға шын жүректен алғысымды білдіргім келеді. Рахмет сіздерге. Саламатсыздар ма? Алматы мемлекеттік көлік және коммуникациялар колледжінің басшыларына, ұстаздарына мен үлкен алғысымды айтқым келіп тұр. Осы біздің Қазақстанымызда болып жатқан жағдайға қарамастан сіздер өз білімдеріңізді жалғастырып келе жатырсыздар. Қашықтықта оқытып жатқандар өте оңай болмаса да, балаларымызға өз білімдеріңізді беріп тырысып жатқандарыңызға алғысым шексіз. Осы біздің Та-1 тобының жетекшісі Назгүл Сексенбайқызына да үлкен алғысымды айтқым келіп тұр. Сосында жоғарғы білімді мұғалімдеріміз, ұстаздарымыздың бар болғанына өте біз қуанамыз. Барлықтарыңызға зор денсаулық тілеймін, аман есен болыңыздар. Сіздерге алғысым шексіз. Здравствуйте. Хотелось бы выразить слова благодарности всему преподавательскому составу и директору Алматинскому государственному колледжу транспорта и коммуникаций, а в частности нашему куратору, то есть куратору нашей группы Назгуль Сексенбаевне, потому что дистанционное обучение дается нелегко не только нам, родителям, но и учителям вдвойне тяжелее, я думаю, чем нам. Я хочу пожелать им здоровья, тем более в наше сейчас время. Нам очень важно знать, что с нашими детьми всегда рядом такие высококвалифицированные, опытные преподаватели, как вы. Спасибо вам большое. Здравствуйте, уважаемые преподаватели колледжа. Мой сын Абдуллаев Ислам учится в первом курсе в Алматинском государственном колледже транспорта и коммуникации. Сейчас мы переживаем не самые легкие времена. Из-за карантина нам всем пришлось самоизолироваться. Все образовательные учреждения перешли на дистанционное обучение. Студенты, школьники начали получать знания дома, в том числе и мой сын Ислам. Позвольте вас поблагодарить от своего лица, от лица моей семьи за ваш непосильный труд, за вклад в получение образования наших детей. Спасибо за вашу поддержку в получении профессионального образования. Желаю вам всем крепкого здоровья. Желаем терпения вам. Мы, родители, постараемся помочь в этой трудной ситуации. Благодарю особенно куратора Назгуль Серикбаевну за ее терпение, за ее труд. Берегите себя и своих близких. Мы остаемся дома ради себя и ради своих детей. Көлік және коммуникация колледжінің ұстаздары, сіздерді онлайн оқуға көшкендеріңіз үшін алғыс білдіремін. Қазіргі болып жатқан қиын қыстау жағдайда біздің балаларымызбен бірге болып, қашықтықтан оқытып жатқандарыңыз үшін сіздерге алғысым шексіз. Өздеріңізді сақтаңыздар.